Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, қайырлы кеш, құрметті көрермен. Түркістан телеарнасының тікелей эфирінде кешкі сағат 18:00-де әдеттегідей ауыл әкімдері мен тұрғындарының арасындағы алтын көпірге айналған ауыл және әкім бағдарламасы. Бағдарламамыздың бұл санында да қонақта Сырлы Созақтағы Жуантөбе елді мекенінің әкімі келіп отыр. Дәл бүгін студиямызда Жуантөбе ауылдық округінің әкімі Дәуіржан Абырайып мырза. Дәуіржан мырза, қош келдіңіз студиямызға. Ал енді ат көлік аман есен жеттіңіздер ме? Ауыл қалай, сол жөнінде айтсаңыз. Кеш жарық, құрметті көрермендер, кеш жарық бала өлет. Рахмет, жақсы жеттік, жақсы аман. Ауылда ауа райы қалай? Ауа райы керемет, осы тұр қасиет Түркістандағы сияқты, күн жылы. Жалпы шаруаға, халыққа қолайлы ауа райы. Бәрекелді, көп рахмет. Енді Дәуіржан мырза, бірден әңгімемізге көшейік. Жалпы Жуантөбе елді мекенінде қанша тұрғын бар? Қазір қандай шаруашылықпен айналысуда? Ал өзіңіз осы Жуантөбе елді мекенінің тумасысыз ба? Сондай-ақ осы ауыл әкімі тізгінін қай жыл ұстадыңыз? Мемлекеттік қызмет саласында жүргеніңізге қанша уақыт болды? Жуантөбе ауылында жалпы қазір таңда ресми есеп бойынша 2114 халық тұрады. Бір елді мекеннен тұрады, 350 отбасы тұрады. Өзім сол ауылдың тумасымын. Осы мемлекеттік қызмет саласында осы қасиет Түркістанда осы университет бітіргеннен бастап алғашқы еңбек жолым сол мемлекеттік қызмет саласынан бастадым. Демек 17 жылға жуық еңбек өтілім бар. Және де сол ауылға ауылдық округ әкімі болып сайланғаныма 2018 жылдан бері 6 жылдан асты. Жақсы. Сол ауылда халықпен етене жұмыс жасап отырмыз өз елімізде. Жақсы, енді сайлау арқылы осы әкімдікке сайландыңыз ғой, иә? Иә, иә. Ол кезде 2018 жылы жүйе басқаша тұрған, аудандық мәслихат депутаттарымен жанама сайлау арқылы өтетін. Ал 2022 жылы сол жергілікті тұрғындардың халық дауыс беруімен сайландым. Бәрекелді. Енді мынаны айта кетіңізші, біз білеміз Сырлы Созақтағы жалпы теріскейдегі ауылдардың арақашықтығы әжептәуір айтарлықтай, тіпті кейбір елді мекендердің арасы 100 шақырымнан асып жатады. Сіздердің ауылдарыңыз осы аудан орталығынан қанша шақырым алыста жатыр? Иә, дұрыс айтасыз. Біздің бір теріскейдің бір ерекшелігі кең дала, қазақтың кең даласында біз Жуантөбе ауылдық округі облыс орталығынан 270 шақырым, аудан орталығынан 150 шақырымда орналасқанбыз. Бізден ары қарай осы Қазақстан картасында кең дала бетпақтың жері, ары қарай Қарағанды облыстары. Енді осы 6 шақырым арадағы қарым қатынасқа жалпы одан бөлек мынау енді бас ауырып балтырсыз айтын азаматтар бар, жұмыс жасайтындар бар, сауда саттық саласы дегендей бар. Осыған кедергісін келтірмей ме? Жоқ, кедергі келтірмейді. Өйткені қазіргі таңда барлығы бізді жол қатынасы ғой, автомобиль жол қатынасы. Барлық жол мәселелері шешімін тапқан. Біз әзілдеп те күлеміз. Сонда соңғы тұрасыздар десе, бізге ол үйреніп қалғанбыз. Келіп кеттіре береміз. Қазір ауылға ондай барлығы мүмкіндік бар. Қазір ауыл деген аты болмаса, қаламен деңгейлес халық тұрып жатыр. Барлық дүкендерге заттар жетімді, барлық қаладан заттар барады. Онда ешқандай кедергі жоқ. Жақсы, бәрекелді, Дәуіржан мырза. Көп рахмет. Енді көрермендерімізге ескерте кетейік. Дәл осы тұста, құрметті көрермендер, ауыл және әкім бағдарламасы Түркістан телеарнасының тікелей эфирінде өтіп жатыр. Егер де Жуантөбе ауылдық округінің әкімі Дәуіржан Абырайыпқа қояр қандай да бір сауалдарыңыз болса, көгілдір экранда көрсетілген нөмірге хабарласып жолдай аласыздар. Әңгімемізді әрмен қарай жалғастырайық енді. Дәуіржан мырза, жалпы ауыл болғаннан кейін негізгі кәсібі ауыл шаруашылығы саласы болады. Дәл осы тақырыпта сөйлессек, жалпы ауыл шаруашылығы саласында қандай бағытқа басымдық берілген, төрт түліктің саны қанша, одан бөлек енді суармалы жерлерде бар болар егістік алқаптары. Дұрыс айтасыз. Осы жөнінде кеңінен тоқталсаңыз. Біздің Жуантөбе 1946 жылы осы мал шаруашылығы бағытында құрылған совхоз. 2010 жылынан бастап ауылдық округ атауы беріліп жұмыс жасайды. Біздің ауылдың бір ерекшелігі кең дала, ар жағымыз бетпақ дала, бер жағымыз жайылым, қыстау бар. Төрт түлік малдың барлығына икемді ауылдық округ болып табылады. Біздегі майда малдар 23 мыңнан астам майда мал, 3 мыңға жуық түйе, 2700 бастан аса жылқы бар, және де 4 мыңнан аса мүйізді қара бар. Барлығы 350 үй бар дедік, 350 үйдің барлығында да сол төрт түлік малдардың шаруашылықтары бар. Және де тек қана енді ауыл шаруашылығы бағытында құрылған совхоз болғанмен қазіргі халықтың әл ауқатының жағдайының жақсы болуы мынау Қазақстандағы біздің байлық жерасты байлық уран кен орнының көптеген
ірі компаниялар білесі, біздің аудан орналасқан. Сол жақта жастардың ауылдан кетпеуі, тұрақты жұмыстың көбеюі себебі, сол халық басым көпшілігі сол бақыттылық әдісте жұмыс жасайды. Және де мал шаруашылығында да қатар алып, екі бағытта. Жақсы. Егін шаруашылығы бойынша бізде аса көп емес, өйткені табиғатымызға байланысты. Жалпы бар көлемі 46 гектар суармалы жер бар. Қазіргі таңда соның 18 гектар алынып, тиісті малдарға азық, жоңышқа деген көкөніс түрлері, бақша дақылдарын егеді үйге жүрілмен болса. Бәрекелді, енді егістік алқабының аясы тар болғаннан кейін ол жөнінде кеңінен әңгімелесудің орайы тумас. Ал енді нан айта кетіңізші, жаңа айттыңыз, осы 3000-ден аса түйе бар дедік. Бәріміз білеміз енді осы әсіресе Түркістан облысының тұрғындары біледі, созақтың шұбаты, қымыраны өзінің дәмі бар, бөлек басқаша болады. Дәл осы енді түйе шаруашылығын дамытуда қандай ілкімді істер бар? Осы түйе шаруашылығына ірі көлемде айналысып жатқан ауыл тұрғындары бар болар, сол жөнінде айтсаңыз. Өте дұрыс айтасыз. Түйе шаруашылығы бізде осы 1000-нан аса басты негізі түйе болатын. Кейінгі осы 2019-2020 жылдары ірі көлемде ауылдан шыққан меценат азаматымыз, өзі шаруашылықпен айналысып өскен жігіт, өзінің Шымкент қаласында бизнестері бар. Сол бойынша үлкен жоба, инвестиция 1000 бас түйе ауылға келінді. Сол 1000 бас түйені ауылға келудің арқасында қазір түйе саны өсіп, біздің сол аудан көлемінде сол ауылда түйе басы көп. Иә, бәрекелді. Одан бөлек енді осы ненің де уағы малдың да саны әжептеуір екен жалпы. Уағы мал бойынша да айта кетсеңіз, енді 20 мың қателеспесем емес, 20 мыңнан аса, 23 мыңға жетеді. Сол 23 мың мал жалпы тұрғындардық ма, әлде оның арасында осы ірі шаруа қожалығына ие болып отқан азаматтар бар ма? Бұл енді жалпы ауыл көлеміндегі малдың есебі. Бізде 35-ке жуық шаруа қожалық бар. Сол шаруа қожалықтың барлығында да осы малдар бар, және ауылдың тұрғындарының малдары да осының барлығында есебінде. Сол майда мал көп есебінен. Майда малға енді ерекше күтім керек, оны емдеу керек деген сияқты. Биылғы жылы ауылымызда сол шаруаларға қолдау көрсету мақсатында жергілікті бюджеттен, аудандық бюджеттен арнайы мал тоқтатын заманауи тоқыт салынып, биыл құрылыс аяқталды. Демек ол кезде сол көктемгі мезгілдерде сол 23 мал сол тоқыттан өтіп, бұл өздеріңіз білесіз, көктемгі барса кенетеу күдігі дегенде алдын алу жаластандыру мақсатында сол шаруалар жүргізіліп жатыр. Жақсы, керемет. Ендеше енді осы жаңа сіз айтып қалдыңыз, өндіріс орнында жұмыс істейді дедіңіз, негізі жастар. Дәл осы өндіріс орындары туралы толығырақ айтсаңыз, ораннан бөлек тағы да қандай бір өндіріс орындары бар? Одан бөлек мынаны айта кетіңізші, енді ауылдағы жастар жұмыспен қамтылғаннан кейін ауылда белгілі бір демографиялық өсім де пайда болған болар. Әрине демографиялық өсім бар. Осы 2023 жылғы алдындағы жылғы есептік көрсеткіште ауыл бойынша 40-ға жуық нәресте дүниеге келсе, қазіргі дәл осы есепте сол санға жетіп отырық. Демек алдағы уақытта да бар, демек өсім бар деген сөз. Өндіріс орны енді негізгі аудан көлеміндегі өндіріс орны сол уран өндірісі. Одан бөлек өздеріңіз білесіздер, біз ас тұзы, созақ тұзы деген өндірісі бар. Және де аудан орталығынан бөлінген арнайы индустриалдық зона бар. Сол индустриалдық зонада сол уранға қамтамасыз ететін арнайы заттар керек. Сол бөшкі шығару заводтары, труба пластик шығару заводтары, сондай өндірістер бар. Негізгі басым өндіріс сол уран саласында. Оннан аса бірлескен кәсіпорындар жұмыс жасайды әрқайсысында уранда. Енді жаңағы тұз шығаратын кен орын туралы да айта кетсеңіз, жалпы олар тұздың қандай түрі, одан бөлек қайда экспорттайды деген секілді? Ол енді жалпы біздің көрші Тасты ауылы бар, содан жергілікті жерден шығатын тұз, соны алып йодталған кәдімгі ас тұзы осы Қазақстан көлеміне шығарылып, кәдімгі күнделікті ас тұзында қолданып жүрген созақ тұз деген тұз. Ауыл азаматтары сол маңайда жұмыс істейді ғой. Ауыл азаматтары сол маңайда. Жақсы, енді айта кеттіңіз, жаңа демографиялық өсім туралы да жұмыс істеп жатқан азаматтар да бар. Енді ауылдан үй салып, жер алуға, жер сұрап жатқан, учаске сұрап жатқан азаматтар да бар болар. Сіздер енді осы ауылдың құрылысын жалпы жоспарын, бас жоспарын қайта бекітуге біраз оларда үлес қосып жатқан болар. Әрине, біз осы 2022 жылы бас жоспар бекітілді.
арнайы ауылдың осы халықтың сұранысына сәйкес мына шеткі жолдың бойына салынуы жақын қарай беріліп сол маңайдан үйлер салынып жатыр. Өзіңіз өте дұрыс айттыңыз. 350-ге жуық ауыл болса, ауылда үй болса, соның жылына 5-6 үй жаңадан түседі. Жаңадан түседі, салынады. Және де сол тұрғындарға қолайлы инфрақұрылым жасау мақсатында жаңа көшелерді асфальттеп жарықтандыру сол мәселелерді соларды негізге алып жұмыстар жүреді. Иә. Жақсы. Одан бөлек енді ауыл шаруашылығынан бөлек, ауылдың іші болғаннан кейін олар тек осы егістікпен немесе мал шаруашылығымен айналыспайтын түсінікті, өзге де кәсіпкерлік салалар болуы қажет. Сол жөнінде айтсаңыз. Әрине, кәсіпкерлік жалпы ауыл бойынша субъектілер саны 50-ге жуық кәсіпкерлік бар. Осы ауылда болғаннан кейін керек нәрселер, оның ішінде жеке дүкендеріміз, монша, арнайы наубайхана, өзі осы мемлекеттің арнайы бағдарламаларымен грант алып кәсібін жалғастырып жатқан Жаманауи жаңағы автокөліктің дөңгелегін ауыстыру сияқты, шаштараз, бірнеше тәтті пісіретін, қазіргі пастағастар арасында кең қолданыста жалпы халықтың сұранысына керек нәрсе, паспорт тағамдарын өндіретін, паспорт тағамдарын дайындайтын мамандардан қалған кәсіпкерлер бар. 50-ге жуық кәсіпкерлер қазір жұмыс істеп жатыр. Енді олар мемлекеттен қайтарымсыз көмегі алды ма? Олардың саны қанша екен? Жаңа айтып кеткен 50-дің ішінде жыл бойынша бізде арнайы ауыл көлемінен 5-6 азамат оқиды, бизнес бастау жобасы бойынша сертификат алады. Соның ішінде ауданнан құрылған комиссия тарапынан мысалы 2021-де 6 азамат, 22-де 4 азамат, 23-де 8 азамат, осы 24-ші жылы 3 азамат деген сияқты мемлекеттен қайтарымсыз грант алып, сол кәсіптерін жалғастырып жатыр. Жаңа мен атап өткен тәтті пісіретін паспорт тағамдарын жасайтын және шаштараздар сол мемлекеттік гранттың бағдарламаның арқасында ашылған. Қазіргі таңда кәсіпкерліктері дамып жұмыс жасап жатыр. Бәрекелді. Енді жалпы мал шаруашылығынан алыстамайық. Жаңа жоғарыда айта кеттіңіз, осы 32 шаруа қожалық бар деп. Дәл осы шаруа қожалықтарының арасындағы ірі шаруа қожалықтардың жұмысына да тоқталсаңыз болады. Олардың даму барысы қалай, немесе алғаш болып осы көп жыл болған, яғни жұмыс жасап келе жатқанда сол шаруа қожалықтарға да тоқталсаңыз болады. Иә, әрине 32 шаруа қожалық бар. Негізгі құжаттанған шаруа қожалықтар, өйткені кісілер арнайы аудандық жер қорынан жер алды. Оның үстінде жаңағы жайылымдық жерлерді суландыру мақсатында мемлекеттік бағдарлама аясында құдық қазды. Және де соның ішінде ірі шаруа қожалықтары бар. Тағы да бір айта кетерлік жаңалық, осы Натурал МИТ деген жаңадан жауапкершілік шектеулі серіктестігі құрылды. Өзі түсінсеңіз атап айтып тұрғандай табиғи ет өндірумен айналысатын. Қазіргі таңда осы майда малдың 4,5 мыңға жуық майда мал ауылымызға инвестиция болып келіп отыр. Жаңағы ол атап өткен 23 мың майда малдың ішінде жоқ, одан бөлек. Қазір құжаттандыру жұмыстары жүріп сондай жұмыстар жүріп отыр. Өйткені себебі бізде жаңа атап өткенімдей жайылым бетпаққа да жаздауда қазақ аталарымыз сияқты қыстауға сияқты екі жерімізде бар, бізде жал дейміз, бетпақты ала дейміз. Сол жайылымға ыңғайлы болғаннан кейін сол қыс жыл 12 ай жайылымда жүреді, қолда байланып шөп не берілмейді. Жайылымда болғаннан кейін, ыңғайлы болғаннан кейін сондай ірі инвестициялық жобалар жүзеге асуда. Ол енді сіздердің ауылдарыңыздағы мал шаруашылығының бір ерекшелігі ғой. Ерекшелігі, басқа өңірлерге қарағанда. Әрине, иә. Жақсы, енді жайылымдық жерлердің көп болуы, жаңа айттым, суармалы жер аз болса да жайылымдық жерлер бізде 394 мың гектар жайылым жер болса, қазір соның 100 мың гектар шаруаларда болса, әлі демек қорда бірнеше жайылымдық жерлер бар. Иә, енді Жуантөбе ауылы жалпы көп адам біле бермеуі мүмкін. Сырлы Созақтың өзінше бір түкпірінде жатқан елді мекен. Осы Жуантөбе ауылының ауа райының бір артықшылығы немесе ерекшелігі, мінезі туралы бір айта кетсеңіз дұрыс болар еді. Иә, әрине ол біле бермеуі мүмкін. Өйткені бұл ауыл болғаннан кейін көпшілікке таныс емес қой бұл елді мекен. Иә, оның өйткені ол бір себебі географиялық орналасуы болады. Ауданнан облыстан шалғай. Бірақ та жаңағындай кез келген нәрсенің бір ерекшелігі болады, бірақ мал шаруашылығы өте пайдалы, тиімді. Жуантөбе ауылының ерекшелігі несімен тиімді, жаңа алдыңғы сөзді айтып кеттім, бізде жайылымдық жерлер жеткілікті. Жазда да қыста да жаюға уақытталған. Оның енді ерекшелігі ауа райы, әрине бетпақта болған қыста бері жақ құм болғаннан кейін жазда өзіндік ыстығы бар ауа райының. Қыста да
хакар көрсөтүп мүнөзү болот. Анын казыр аурайын. Ашерисе жел болот го, э? Курпасын деген секилде. Желдер де бар, э, желдер де болот. Жаксы. Аурай го, жалпы бул аурай, бирок тийми халык үйрөнгөн. Халык үйрөнгөн, өзүбүз үйрөнгөнбүз. Э. Жаксы, берекелде. Энди аул ичиндеги ошо әлеуметтік салага токтолайык. Аулдагы мектептин жагдайы калай, бала бакча барбы, өзөмөлүк медициналык, амбулаториялык насан барма, көпчүлүк болсо сырхаттанып калган жагдайда. Ауыл болгондон кийин әрине билим ордалары, медициналык мекемелер болот. Ол бир негизги мектебибиз бар, 620 окуучу алган бала, азыр 600 жуук окуучу билим алууда, 100 тарта педагог кадрлар жумуш жасайт. Жана да 3 бала бакча бар бизде. Бир мемлекеттик, 2 жекеменчик бала бакча жумуш жасайт. Онда жаңа мемлекеттік балабақша 75 орындықтық. Одан кейін жекеменшік 2 балабақша 40-40 орындықтан. Жақында осы тағы бір жекеменшік балабақшамыз санын көбейтіп 60 балаға артып отыр. Ол дегеніміз халықтың сұранысы алдағы уақытта балабақшаға жеткізе болады жатар. Бірақ өз халық өзі таңдап өзінің үлесімен қай балабақша икемді, қай балабақша жақын үйге деген сияқты сол балабақшаларға апарады. Ал медициналық мекеме бойынша бір дәрігерлік амбулаториялық орталық бар, және аурухана дейміз, 14 жатын орны бар ауруханамыз бар. Және де бізде осы биылғы жыл тағы ерекшелігі, жа өзіңіз айттыңыз, Шалғайда болғанмен бізге осы 4-ші деңгейлі 103 жедел жәрдем көлігі беріліп, арнайы бригада жұмыс жасап жатыр. Қазір ауылда 103-ке қоңырау шаласыз, 2 минут 3 минутта келіп үйіңізге емдеп, ауру қатты науқас болса жол жүріп бригадамен жұмыс жасай береді. Бәрекелді. Енді жаңа мектептің жағдайына тоқталсақ, қай жылы салынған, апатты жағдайда емес пе, немесе жөндеу жұмыстарын қажет етпей ме? Жоқ, мектеп сол 100 мектеп 100 аурухана деген бағдарлама жүрді, өзіңіз білесіз. Соның аясында салынған мектеп заманауи жаңа апатты жағдайда емес. Бірақ өзіндік ерекшелігі бар, жөндеу жұмыстарын қажет ететіндер бар. Ол тиісті сұраныстар беріліп, жөндеу жұмыстар демеушілер есебінен болсын, бюджеттен болсын жүріп отырады. 2012 жылы салынған мектеп. Ауылдағы енді мемлекеттік балабақша, ол да солай ма? Кейінгі осы тәуелсіздік жылдарына салынған ма? Тәуелсіздік, ол мынандай, бізде көп ауылдарда жаңағы мемлекеттік балабақшалардың несі ғимараты бұрынғы ескі мектептің ғимараты болады. Сол жаңа мектепке ауысқаннан кейін бір белгілі бір блогын, тәуелсіздік блогын алып ремонттап сол балабақшаға айналады. Сол балабақшаға айналған 2007 жылы ашылған балабақша 10 жылдан асты ғой. Ал жаңағы 2 жекеменшік балабақшамыздың заманауи кәдімгі 2 қабатты болып кейінгі немен жабдықтармен жабдықталған балабақша ол осы бертінде 2021 жылы 22 жылда салынған балабақша. Енді ол жалпы балабақшалардың құрылысымен жалпы өзіңіз таныссыз, өзіңіз лентасын беріп ашқанда боларсыз. Қазіргі жағдай қалай? Мәселен, ыстық тамақ беріле ме? Одан бөлек мынау балаларды алып кету жағы қарастырылған ба деген секілді жекеменшік балабақшаларда? Оларда енді жекеменшік болғанмен бақылау жүргізу керек болар дегендей ғой. Дұрыс, дұрыс. Әрине, жаңағы мемлекеттік балабақшалар мемлекеттен, ал жекеменшік балабақшаларда мемлекеттен қаржыландырылатын. Білесіз өзіңіз әр бала басына барай. Одан кейін жаңағы біз бір шағын ауылда 3 балабақша болғаннан кейін өзіндік бәсекелесі де бар. Бәсекелесі де бар. Ол енді 3 балабақшаның ыстық тамақтармен қамтылған. Енді мемлекеттік балабақшаға рұқсат етілмеген болды тасымал, ал бірақ жекеменшік балабақшалар тасымал бар, тасып апарып тастайды. Өйткені балабақшаны жақсы білетін, мен кішкентай ұлым болса балабақшаға барады, мемлекеттік балабақшаға ешқандай шағым жоқ. Жақсы жұмыс істейді. Жақсы, енді байқадық осы 3 балабақша бар екен, бір мектеп бар, 600 балаға арналған. Яғни демографиялық өсім жақсы, ауылдың балалар саны ауылда өсіп келе жатыр. Енді мынаны айта кетіңізші, елді мекенде жалпы батыр аналар саны қаншау? Алтын алқа, күміс алқа тағынып, ауыл халқының өсуіне үлес қосып жүрген азаматшылар жөнінде. Дұрыс айтасыз, иә, дұрыс айтасыз, өте дұрыс айтасыз. Жалпы 70-ке жуық бізде ардақты аналар деп атаймыз, оның ішінде батыр ана, алтын алқа иегері, күміс алқа иегері. Қазіргі бір қуантарлық нәрсе, осы жастардың көп балалы отбасы болып, сол өзім жаңа 6 жылға дейін жұмыс жасадым дедім, жас аналарды бірнеше рет марапаттадық. Алтын күміс алқа тапсырсақ, бір-екі жылдан кейін ол кісілерге алтын алқа тапсыратын кездері болды. Жақсы, ол кісілерге де
анан құрметтеген қазақпызға әрдайым. Оқсыр құрметтеп сұрбақсасын жат, әстерлі түрде сегінші науырыз күні оқсырге мерекелік бағдарлама, жамарапатты өресімі, және де мерекелік тастарқанда жайылып тұрады. Ол дәстүрлі түрде жаңағы айттым, түйе шаруашылығы айналысатын егі адам шаруашылығы сол мерекені өзі дәстүрлі түрде өз ақпан айы біткеннен бастап сол мерекені ұйымдастырады, сол мереке өтеді, аналардың бәріне құрмет көрсетеді. Сол жыл сайын ол кісілердің қатары да саны да өсіп келеді. Ол әрине қуантарлық нәрсе. Бәрекелді, жақсы. Ал енді ардагерлер бар ма ауылда? Ауған соғысына қатысқан, одан бөлек мәселен Чернобыль апатының куәгерлері бар бұлар. Жалпы бізде қазір енді білесіз, Ұлы Отан соғысы ардагерлері аз ғой, ауылда болған, енді қазіргі өкінішке орай жоқ. Бірақ Ауған соғысының ардагері бар. Қазығұлов Қалтай деген ағамыз, сол Ауған соғысында басында болған азамат. Ол кісінде құрметтеп, мынау жастарға патриоттық сезім ояту мақсатында әрдайым кездесулерге шақырып, анау әскерге шақыршылы жігіттерді үгіттеу мақсатында ол кісіге кездесулер, дөңгелек үстелдер ауылдағы жаңағы мектеп, жастар ісі мамандары ұйымдастырып тұрады. Және де белгілі бір жаңағы 15-ші жаққан Ауған соғысы ардагерлерінің кеңесінің шығарылуына байланысты мереке күні, аталы күні сессия патша салып ауылда мекемелер тарапынан. Одан кейін ауданға жиналып ол кісілерді де сол мерекеге қатысып ондай жағдай жасалған. Жақсы. Енді ауыл ішінде спорттық кешен бар ма? Спорттағы жалпы ауыл балаларының жетістіктері қалай? Одан бөлек балалар алаңшасы жөнінде айтсаңыз. Ауылда жалпы спорт кешені жоқ, бірақ әлі жоспарда салынуға алла қаласа салынады. Оған кең көлемде тоқталамын. Екі жазғы футбол алаңшасы бар бізде. Оның есебінде жастар сол бос уақытын тиімді пайдалану мақсатында жаз айы бойы сол екі алаңшада футбол ойнайды. Ал қыс мезгілі түскен кезде арнайы мектептің спорт залымен меморандум түзіп, сонрада аптаның үш күні, төрт күнінде, жұмыс күндерінде оқушылардың бәрі сабақтан айтқаннан кейін 8-9 уақыттарын белгілеп, сонрада жарыс ұйымдастырады. Ауылда ерекшелік бізде аудан көлемінде футболдан жақсы. Жаңағы мини футбол дейміз ғой. Себебі бізде мини футболдың тренер Жәлеубай Бауыржан деген ағамыз бар. Сол кісі мектептің әр оқушыларынан бастап, жастайынан бастап дайындайды. Және де сол үлкен аудандық, облыстық жастарда жүлдемен оралады. Тағы бір айта кетедік, жастар арасында лигада осы республикалық жолдама алып команда есебінен Созақ ауданы атынан Созақ Жуантебе деп шығып команда жолдама алып мықты-мықты командалардың жеребелесі болып жолдама алып сонда өнер көрсетті. Бірақ орнамаса да ол енді республикалық жарыста Шалғай ауылдан шығып өнер көрсету деген өте үлкен жетістік. Оның үстіне тағы да жақсы. Енді Дәуіржан мырза, сөзіңізді одан кейін әңгімені жалғастыратын боламыз. Дәл қазір біздің тікелей эфирімізге бір көрерменіміз хабарласып жатыр екен. Иә, сіздің сауалыңызды тыңдауға әзірміз. Дәуіржанға рахметімді айтқым келеді. Мен қаланың тұрғынымын. Мынау ауылымыздың сегіз көшесін асфальттендіріп, жастарына ауылымыздың көзін келтіріп тұр. Мына ауылдың жастарына спорттық жаттығу залын ашуына атсалысып іске қостырды бәрін. Қала әкімдеріне алғысым шексіз. Дәуіржан еңбегінің жемісін көре бер, жұмысыңа сәттілік тілеймін. Жақсы, көп-көп рахмет. Әпкеміз мінекей өзінің алғысын білдіріп жатыр екен. Енді жалпы рахмет, мен танымадым, бірақ енді ауылдың анасы әпкеміз деп отырмын. Рахмет ниетінде көп-көп. Шамасы иә, солай секілді. Спорттағы жетістіктерді әрмен қарай. Спорттағы жетістіктер бойынша жаңағы әпкеміз де анамыз айтып кетті. Тағы бізде бір жаңалық. Осы жақында ауылдық клуб бар бізде, мәдениет саласы бойынша үлкен 220 орындықты. Сонымен қатарлас орналасқан арнайы жай болатын тұғын. Бұрындары өзіміз бала кездері орада би кештері өтетін, жиындары өтетін, сол жағы бос тұратын тұғын. Сол ауылдың жастарының аудан әкімі осы ауылға тұрғындармен есеп беру мәселесінде соны көтерді ауыл жастары. Соған осындай жаттығатын залдар зал ашсақ деп аудан әкімі сол аудандық бюджеттен 7 миллионға жуық қаржы қарап, қазір сол ғимараттан заманауи түрде жаттығу зал ашылды. Ода барлығы бар, үстел теннисіміз де бар,
бокске, күреске, және жүгіруге арналған заманауи құралдар бәрі алынып, жұмыс жасауда. Жақсы, дәуір жамырса, тағы бір көрерменіміз тікелей эфирімізге хабарласады, сауалды тыңдап көрейік. Иә, қайырлы кеш, сіз байланыстасыз. Сәлеметсіз бе? Жақсы, көп рахмет, сұрағыңыз. Жақсы, көп рахмет. Яғни дәуір жамырза бұл кісінің сұрағы алдағы жоспарларын жөнінде. Дұрыс. Рахмет сауалыңызға. Алда әрине біз жұмыс болғаннан кейін осы жүйелі жоспарлап отырамыз. Біз енді жаңа айттық, кезең-кезеңмен жүрген жұмыстың нәтижесі арқасында сол ауылдағы 8 көшеміз жарықтанып тұр. Сол 8 көшемізге асфальт жолдар түсіп, заманауи асфальттеніп тұр. Енді негізгі 3 көшеге келесі жылға жоспарда аяқ жол, тротуар салу, қаладағы сияқты көлік асфальтпен жүрсе оқушылардың барлығы тротуармен жүретіндей арнайы мектепке дейінгі жолға оқушылар жүретінге тротуар салу, және де кезең-кезеңмен осы Таза Қазақстан бағдарламасы бойынша жұмыстар қарай жалғастыру. Ол енді Таза Қазақстан деген бағдарлама шықты, өзіңіз білесіз. Республикалық көлемінде 6 сәуірден 13 сәуірге таза өлке деп басталды. Сол таза өлке апталығы басталғаннан бастап Жөнтөбе ауылы сол белсене жұмысқа кірісіп, әлі күнге дейін жыл бойы тұрақты сенбіліктер жұмысын бастап жатыр. Бұл енді Таза Қазақстанның бағдарламасының мен түсінуім бойынша тазару, жаңару, мынау халықтың экологиялық мәселеге, проблемаға басын назарын аудару, және де экологиялық мәдениет қалыптастыру ғой халықты. Тазалық, өзіңіз білесіз, әрдайым жиналған жерде емес, шашылмаған жерде болады. Сол мақсатта арнайы қоғамдық орындарға жүретінге жаңағы арнайы күл қоқыс тастайтын орналар қою мәселесі, және алдағы уақытта аудан басшылығы бір-бір техника, тазалық мақсатқа техника береміз деп отыр. Сол жұмыстар жандандыру негізгі, енді жұмыстың негізгі басымдығы, біз жаңа байқасаңыз айттым, 1946 жылы құрылған біздің совхоз мал шаруашылығымен. Аудан өзі 20-ші құрса, 1946 жылы құрылған. Демек, 26 жылы 80 жылдық мерейтойы келатыр ауылдың құрылғанына, 70 жылдық мерейтойы аталып өткізген, тойланған. Сол 80 жылдық мерекеге орай ауылға бірнеше объектілер тарту, және сол мерекені халықтық мереке қып мән мағынасымен тойлауға сол 2025 жылдан бастап жұмыс жоспарлап бастап 2026 жылы соны атқару. Жаңағы тағы да 2025 жылға жаңа спорт кешені деп қалды, жабық спорт футбол алаңшасы ретінде жері таңдалды, осы жергілікті тұрғындардың пікірін ескере отырып, және соны жобалық сметалық құжаттама жасалды. Келесі жылға қаржы қарап сол объектінде құрылысын бітіру керек жасау. Жақсы. Сондай кезең-кезеңмен жұмыстар атқарыла береді. Жоғарыдағы әңгімені жалғастырайық енді. Балалар ойын алаңшасы жөнінде айтқан болатынбыз. Иә, сол жөнінде. Балалар ойын алаңшасы. Бізде үш балалар ойын алаңшасы бар. Оның бірі демеушілер есебінен жаңағы Каско бірлескен кәсіпорны бар, Қазақ Промыс кәсіпорны. Сол мекеме сап берген, тарту жасаған бізге. Бір жағы балалар ойын алаңшасы, бір жағы футбол алаңшасы көшенің бойында орналасқан. Және оның алдында бізде өзі ауылда үрдіс қалыптасқан мектеп бітіруші түлектердің 10 жылдық, 20 жылдық, 30 жылдық, 40 жылдық түлектер ауылға тарту жасайды. Сол тарту жасау мақсатында салынған бір балалар ойын алаңшасы бар. Ол да жұмыс жасайды. Және де сол демеушілер есебінен бір қосылған аймақ болатындығын, соған 2019 жылы балалар ойын алаңшасын орнатты бір ауылда. Демек үш балалар ойын алаңшасы бар. Оның барлығы әкімшіліктің теңгерімінде өткізіп, бюджеттен қаржы жұмсау, оны күтіп ұстау мақсатында әкімшіліктің теңгерімінде өткізіп, көктем күзгі мезгілдерінде қарап, жөндеп, бояп, сондай жұмыстар
жүрет. Бәрекелді. Енді жаңа алдында айттыңыз ғой, өндіріс орындарында көпшілік жастар жұмыс істейді деп, ауылда жұмыссыз жүрген жастар да бар бұлар, енді екі қолға бір күрек таппай. Олармен мәселен бір белгілі бір кездесу болып тұра ма? Әрине, бар, ел болғасын жұмыс жастар бар. Жаңа өзі ресми бізде жұмыссыз болып тұр келгендер 37 жас жұмыссыз. Оның ішінде бізде анализ жасап, қазір жылда бітіріп келген түлектермен тізімін аламыз сол бағыттарда. Өндірісте болса жаңа өндіріс орындары деп айттық қой. Өндіріс орындары бізге осы бізде байқасаң Созақ ауданы бір ерекшелігі тағы да әр өндіріс орны жаңағы бекітілген. Бір ауылдық неге шептік көмек ретінде бекітіліп берген. Бізде осы уақытқа дейін белгілі бір себептермен өндіріс орны бізде болмаған. Демек біздің орналасқан аумағымызда өндіріс орны орналаспаған да біздің территориялық аймақта. Сол аудан әкімі жаңадан сайланған Тұрысбек Мұхтексенбайұлы жергілікті халықпен кездескен кезде сол мәселені көтерді. Өйткені көрші ауылдарда болады ол демеушілік, бізде жоқ дегенде. Сөйтіп бұл кісі жаңадан ашылып жатқан Оран Қорбай Буденновская деген бірлескен кәсіпорны жауапкершілікті серіктестігі ашылып жатыр. Сол мекеме қазір болашақта 6000 тонна уран өндіретін алпауыт уран өндірісі болайын деп отыр. Ол мекемемен қазір біз осы биылдан бастап жұмысты бастадық, тығыз байланыстамыз. Бас директор арнайы ауылға шақырып, ауылға екі рет болып, ауылдың тұрмыс тіршілігін көріп, сол кезде жастармен де, қариялармен де кездескен мәселе осы жастарды жұмысқа алу сол жерге. Жаңадан ашылып жатқан мекеме, алда өндіретін өнімдер көп. Ол кісілер енді қазір азын аулақ жұмыс бастап жатыр, болашақта жоспарлар. Сол кісілер, сол жастарды жұмысқа алу. Ол жұмысқа алуда өзінің заңдылықтары бар. Арнайы ЕКАП деген бағдарламамен алады. Сол жөнінде өздерінің арнайы мамандарын жіберіп, жергілікті жастармен де түсіндірілді. Соған тіркелу, жұмысқа орналасу жөнінде. Жақсы. Дәуіржан мырза, енді әңгімемізді сәлден соң жалғастырсақ, тағы бір көрерменіміз тікелей эфирде хабарласып жатыр екен. Сол кісінің сұрағын тыңдайық. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Алло. Иә, сіз байланыстасыз, тыңдап тұрмыз. Менің Дәуіржан аға сұрағым бар. Жақсы, жастардың осы уақытында тиімді пайдалану мақсатында біраз жұмыс әлі жүрді да, алда қандай жоспарлар бар, іс шаралар болады екен? Жақсы, көп рахмет. Бұл жөнінде айта кетсеңіз. Жақсы, көп рахмет. Енді Дәуіржан мырза бұл жөнінде жаңа айттыңыз ғой, бәлкім бұл кісі естімей қалған болар, қайталап айтсаңыз айып етпес. Иә, жаңа жастардың осы уақытта тиімді пайдалану мақсатында екі футбол алаңшасы бар дедік, ол жазда ойнайды, қыста мектепте ойнайды. Және бір жаңалығымыз заманауи жаттығу залы ашылды. Сода барып тіркеліп, сода жаттығу залдарын жасайды. Және де тағы да алдағы жоспарлар енді сол ашылған жаттығу залына аудандық бюджеттен арнайы күрестен маман алып, тренер дейміз ғой, жаттықтырушы. Күрестен, бокстан алып, сол жастардың икемділігіне байланысты соны дайындап, өзіңіз білесіз, небір чемпиондар ауылдан шыққан ғой. Соларды дайындап, сол мақсатта одан кейін тағы спорт жөнінде жабық футбол алаңшасы салынатын болады жаңалық. Жақсы, рахмет. Енді жаңа өндіріс орындарының көмегі туралы жақсы бір әңгіме шығарып едіңіз. Сол өндіріс орындары жалғайық. Сол Буденовск мекемесі бірлесіп жұмыс жасаймыз. Сол кісілерге енді бірінші қойып жатқан мәселе жұмыс қой, халықты жұмыспен қамту. Қазіргі президентіміздің де облыс әкімі аудан басшылығының тарапы халықты жұмыспен қамту бағыты ғой. Сол жөнінде сол уағдаласып отырмыз. Және де жастарды жұмыссыздығын жоюдың тағы да бір белгілі арнайы бағдарламалар бар бізде мемлекеттен қабылданған. Өзіміз айтып кеткендей қайтарымсыз грант алу. Одан кейін ауыл аманаты бағдарламасы бойынша шаруаға икем жастарды 2,5% кредит беру мәселесіне тарту. Және де өз мамандықты қазіргі заманауи мамандыққа, қазір қолданысқа керек мамандықтарға сәйкес қайта оқыту деген сияқты бағдарламаларға тарту болып отыр. Ал өндірістің демеушілігі сол Буденовск мекемесімен биылдан бастап жұмыс бастадық. Ол кісілер осы әр даталы мерекелерде халыққа мерекелік сый сияпат жасап, демеушілік танытып келеді. Наурыз мерекесінің өтуіне, 8 мартта мерекеге және де қарапайым жұмысшылар марапатталатын кездері сол 7 мамыр, 9 мамыр мерекелі аталы күндер аталып өткен кезде сол кісі тарапынан демеушілік жасалып бірлесе жұмыс жасап отырмыз. Тағы да Таза Қазақстан акциясы бойынша ол кісілерді өз үлесін қосып арнайы техникалар бөліп жұмыстар жүруде. Жақсы, енді осы өндіріс орындары туралы
әңгімеден алыстамайық. Маған енді қызық болып тұрғаны, көбі білеміз ғой, жастар кішкене жеңіл жолмен табыс тапқысы келеді, енді жұмыс істейді, бірақ дегенмен жеңіл жұмыстарды қалайды ғой. Осы сіздің ауылыңыздағы жастар өндіріс орындарында тек күзетші болып жүрген жоқ па? Мәселен, белгілі бір ғылыми, яғни техникалық қажеттілігі бар мамандықта жұмыс істеп жатқан жастар бар ма? Осы қызық болып тұр. Әрине. Зерттеуші болып дегендей белгілі бір техникалық мамандықтың тізгінін ұстаған жастар бар ма? Өндіріс терең меңгерген өндіріс орындарында жұмыс көп қой, бірақ жастардың көбінесе ұсынған кезде қалайтын да. Айлығы көп жұмыстарды қалайды. Жалпы өндіріс саласында басым көп жастар істейді ғой. Онда өте өзекті мәселе көтердіңіз. Бір қуантарлығы сол саланы оқып ауылға келіп басшылық тарапында да жұмыс жасап жатқан жастар бар бізде. Сол өндірістерде сондай жұмыс жасап жатқан жастар бар. Ол қуантарлық нәрсе. Мысалы екінші үшінші деңгейдегі басшы механик, энергетик деген сияқты сондай жастар бар. Операторлық бағытындағы жастар бар. Тағы да ол мәселені тағы да жоспарлау мақсатында біз сол Буденовский мекемесімен жыл сайын осы техникалық мамандыққа бейім өзі мектеп бітіргенде тізімін алып, сол таңдау пәнін алып және әлеуметтік осал топтарға қарай отырып бір екі оқушыны жылдан бастап оқытып, сол оқытқанда жоғары оқу орнына тиісті балды жинаса, грантқа ілікпеген жағдайда сол Буденовский мекемесі жоғары оқу орнына договорға тұрып, сол нені жасты оқытып 4 жыл бойы көлемінде. Одан кейін сол өзінің мекемесіне жұмысқа орналастыруға мүмкіндік бар ғой. Мүмкіндік бар. Сондай уағдаласа жасап отырық. Жақсы, керемет. Дәуіржан мырза, енді тағы бір көрерменіміз тікелей эфирімізге хабарласып жатқан көрінеді. Сол кісінің сауалын тыңдайық. Эфирде тұрған Дәуіржан балама айтатын алғысым көп. Мына жас кезде іс келіп, мына ісінің бәрі тиянақты, жақсы. Ауылымызды көркейтіп жатқанына рахмет. Ақын бол, халқыңа жақын бол деген тура осы кісіге арналып айтылғандай, көп алғысым көп, бала шағасының қызығын көрсін, еңбегінің жемісін көрсін. Айтарым сол, аналық тілегім. Жақсы, көп-көп рахмет сізге. Бәрекелді. Енді ауыл тұрғындарының бір шамасы сізді танитын секілді. Енді сол ауылдың азаматы, сол ауылдың тумасы болғаннан кейін. Ал енді өзіңіз осы ауылды қаншалықты жер алайсыз, қаншалықты көшелерін жатқа білесіз дегендей. Ауылда сол ауылдың көшесінде өстік қой, бала кезден өстік. 100% жатқа білемін деп айтыңыз. 100% жатқа білемін деп ауылдың көшелері. Жарайды, ендеше біз сізді тексеріп көрейік. Біздің әріптестеріміз сіздің елді мекеніңізге барып, көшелерді фото суретке түсіріп қайтқан болатын. Қазір біз сізге жасырып көреміз. Жарайды. Бірінші суретті назарыңызға ұсынайық. Ал енді мынау қай көше? Бұл Төле би көшесі бізде. Орталық біздің мекеме орналасқан, жекеменшік балабақша орналасқан. Арнайы мынау танып тұрған бәйтеректе орналасқан. Оны да сол мектеп бітірушілерді 20 жылдығына сыйға тартқан болатын. Ал енді асфальттың жағдайына тоқталсақ, қашан төселген? Кішкене тозын құраған себебі. Бұл жаңа айттым ғой, бізде асфальт 8 көше бар. Жалпы ауыл ішілік 9-да 4 шақырым жолы бар. Соның 8 көшесінде кезең-кезеңмен жасалды да, биыл сол 5-те 2 көшеге асфальт түсіп 100% асфальттенді. Иә, 5 шақырым. Енді 5-те 2 шақырымға түсті, 100% асфальттен. 9-да 4 ішкі аралық көше жолдарымыз барлық асфальттенген. Бұл 2018 жылы істелген. Оны аудан басшысы осы көрген есептік кездесуде айтты, 100% қамтылды. Бұны жөндеу жамау жұмыстарына 2025 жылға бюджетке ұсыныс беріп отыр. Ұсыныс беріп жөндейміз. Негізі орталық көше. Бәрекелді. Енді келесі көшені назарыңызға ұсынайық. Мінеки. Бұл жаңа айттық. Осы үш көшеге 2024 жылы 5-те 2 шақырымға Қожа Ғұмарұлы, Қазыбек би және Әйтеке би көшелеріне асфальт түскен. Бұл сол Қазыбек би көшесі. Жақсы, бәрекелді. Енді үшінші көшені назарыңызға ұсынайық. Мінеки. Мынау қай көше, елді мекендегі? Бұл Әжібай Жақсыбайұлы көшесі. Бәрекелді. Енді ол кісі кім? Әжібай Жақсыбайұлы бізде жаңа айтты, сіз сұрадыңыз ардагерлер бар ма деп. Иә. Қазіргі таңда жоқ, өкінішке орай. Кезінде болған ауылдың соғыс ардагері болған. Екінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан ғой. Және осы ауылдың 46 совхоз құрылғанда қызмет еткен осы кісі. Жақсы. 8 көшенің ішінде сондай ауылдағы
азаматтарга да эң бегисинген берилген көчөлөрү бар. Бәрекелде, келеси көчөнүн фотосун назарыңызга сунайык. Мінеки. Бұл жа Төле би көшесінің басшағы. Иә, Төле би көшесі. Иә, жаңа айттыңыз, жазбай таңдыңыз. Тағы бір көшені сіздің назарыңызға ұсынайық. Аңғыза оған кезінде. Жақын кездегі суреттер ғой. Мінеки. Мынау қай көше? Бұл Әзілбай Жақсыбайұлы. Бұл жаңа Әзілбай Жақсыбайұлы көшесінің жалғасы, иә. Ендеше соңғы фотоны назарыңызға ұсынайық. Мінеки. Бұл мен сұратын Айтеке би көшесі. Айтеке би көшесі. Бәрекелді, сіз тұрасыз, одан бөлек тағы қандай нысандар бар бұл көшеде? Бұл көше өзі тұрғын үй 91 дегенмен салынған көше. Бұда моншау бар. Иә. Халыққа көпшілікке арналған заманауи. Жаңа грант алып жұмыс жасап жатқан шаштараз бар. Жақсы. Мектепте бар осы көшеде былай қиылсында. Аха, жақсы. Көп рахмет. Енді Дәуіржан мырза, көшелер туралы айттық ақыры. Енді осы көшелердегі ауыл ішіндегі инфрақұрылым туралы әңгіме өрбітсек, енді байқап отырмыз, көшелердегі біраз жарық бағаналары кішкене тозығы жеткен секілді, олар қашан ауыстырылады дегендей, тағы да инфрақұрылым саласы бойынша, ауызсу саласы бойынша әңгіме айтсаңыз. Ауызсу құбырлары жөнінде. Иә, жаңа айттық, бізде 8 көшеде жарықтандыру жұмыстары жүргізіліп, 300 жарық шамдар бағаналары бар. Олардың бәрі тұрақты, сіз айтып отқан, мынау электр желілерінің бағаналары болу керек. Ол оңтүстік жарық мекемесіне қарайды. Арнайы инвест бағдарлама бар. Сол инвест бағдарлама бойынша биылғы жылы осындай ескірген 90 бағана ауыстырылды. Ал сол кісілермен мекемемен жұмыс жасау арқылы да алдағы кезеңдерде сол тозған бағаналар ауысып, халықты электр жарығымен сапалы қамту мақсатында жаңадан орнатылатын болады. Ауысу бойынша бізде тұрақты 24 сағат берілетін ауылдардың қатарына жатамыз. Бірақ белгілі бір себепті жаздың күндері су тапшылығы да байқалады. Иә, сол мәселелер жөнінде айтсаңыз. Иә, мәселелер бар. Қандай бір кедергілер бар ма? Жаздың күні су тапшылығы байқалады. Оның үстінде ол 2012 жылы жүргізілген ауызсу құбыры. Ескірген жерлері де бар. Оның бәрін ауыстыру жөнінде ол мекемелермен жұмыс жүріп жатыр. Және қосымша демеушілер табу арқылы сол ауызсу мекемесіне су қазу, ұңғыма қазу. Осы мемлекеттік бюджеттен 2 ұңғыма қазылған. Оның мерзімі өтеді 12-12 жылдан кейін. Сөйтіп жергілікті демеуші есебінен тағы бір ұңғыма қазылып, одан кейін Қазтомпром арқылы аудан басшылығымен тікелей араласуымен былтырғы таңда жаңадан тағы да бір ұңғыма қазылып берілді. Сол бойынша қазіргі таңда тұрақты су беріліп жатыр. Мәселелер болғанда, мәселелер жаңа біз айттық, біз шаруашылыққа икемді мәселе ғой. Қазір енді болашақта су тапшылығы өзі бізге Шу өзені келеді. Арнайы Қырғызстаннан. Сол біздің көрші ауылдарға, біздің ауылға келіп жайылымдық жерлермен жайылады, өзінің арнасы бар. Ол арнаға жайылғандағы бізге пайдасы, оның енді балығы келеді, әрі экологиялық мақсатта бізге жаңа айттық қой, құм ауыл, жаңағы Бетпақ орналасқан ауыл, сол жаңағы тұздың сордың көшпеуі мақсатында ол пайдасы бар. Және де мал шаруашылығы болғаннан кейін сол су өткен арналардың бойына көгеріп қамыс, шөбіміздің барлығы өседі. Қазір осы 2-3 жыл көлемі болды. Сол су бұрынғы тек арнаның бойымен мол жайылмауда. Оған да аудан басшылығы арнайы бөлімдер тарапынан жергілікті халықты кірісіп жұмыс жасап сұраныстар жүргізілуде. Жақсы, енді көгілдір отын мәселесіне келейікші. Әлі күнге дейін білеміз, Созақ ауданының көп бөлігі көмір жағып отыр ауданға. Шолаққорғанның өзіне осы жақындағы келді табиғи газ. Сіздердің елді мекендеріңізге әкелу жоспарда бар ма? Көгілдір отын ауданға кіріп жүргізілді. Ауданға енді алдағы жылдары қосылады. Біздің оны көгілдір отыннан қалуымыздың себебі ауданның шалғайлығы болу керек деп ойлаймын енді. Ауданның шалғайлығы аудан орталығына келді. Оның үстінде енді кезең кезеңмен жүйеге асатын жұмыс болғаннан кейін өте күрделі құрылыс қой, газ мәселесі күрделі, қымбат. Сол жергілікті жақын жердегі ауылдарды қамтып, мен жаңа сізге айттым, ауданнан 150 шақырып деді. Мүмкін алдағы жылдың ең ішінде дейсіз. Иә, алдағы жылдар бізге де барар. Жақсы, көп рахмет. Ауылдардың бәрі қамтылып жатса, көп рахмет. Жақсы, Дәуіржан мырза, енді білесіз, бізге берілген уақыт шектеулі 45 минут аясында сіз осы біз қойған сауалдардың барлығына шынайы, нақты, 100% шынайы жауап берді деген ойдамыз. Тұрғындардың да сауалына жауап бердіңіз. Жалпы енді жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Алдағы уақытта берілген уәделер жүзеге аса берсін.
Жалпы, Жуантөбе елді мекені Созақтағы ең маңдайалды дамыған елді мекендерінің біріне айналсын деген тілектеміз. Ал енді біз осы ауыл және әкім бағдарламасын тәмәмдаймыз. Бүгін бізде қонақта болған Жуантөбе ауылдық округінің әкімі Дәуіржан Абырай мырза. Ал онымен сұхбаттасқан мен жүргізуші және тележурналист Бақдәулет Анарбай. Ауылымыздың әрбір тұрғыны бақдәулетті және бақуатты болсын. Келесі кездескенше сау сәлеметте болыңыздар. Рахмет, сау болыңыздар.